Ахмет Куланұлы Жұбанов. 1906 жылы 29 сәуірде Ақтөбе облысы Темір ауданында Ақжар деген жерде дүниеге келді. Ахметтің әкесі Куан балаларын оқытуды армандайды. Сөйтіп ол өз ауылында мектеп ашқызады. 1911 жылы Темір уезінде екі орыс мектеп ашылды. Сол жылы оқуды бітірген Құсайын есімді мұғалім келеді. Ахмет Жұбановтың үйінде жатады. Құсайын сол кезде домбыра мен скрипка, мандолин аспаптарында ойнайды. Ол нотаны да білетін аздап. Құсайын қай аспапта ойнаса да, сол аспап Ахмет Жұбанов жанынан табылған. 5 жастан асқан Ахмет сол аспаптың бәрінде ойнап кетеді. Дирижер өз естеліктерін мектептегі ұстазына музыкаға деген ұмтылысын арттырғанын айтады. Менің өскен ауылымда домбыраны, өлеңді, жырды, әнді, көркем әңгімені кәрі жасына дейін құрметтейді. Осындай ауылда өскен мен 5 жасынан хатты танып, домбыра шертіп, өлең айтып, тақпақ жаттайтынмын. Түнге қарай, күн суығанда бір құдықтың басына жиналатын адамдар. Өйткені неше түрлі ақындар айтысатын, өлең айтатын, жыр, домбыра мен ән айтатын. Біз бірде білет осы ауылдан ән білмеймін, ән айтамаймын деген қызды да, қарыны де, еркекті де, әйелді де көрмептік, деді Жұбан. Тағы да бір есте қалғаны, бүкіл адам, ауылдастар да, күлгенін де, ойнағанын да әнмен айтатын. Домбыраның дауысы естіледі, күй естіледі, қызық сезімде боласың. Ахметтің әкесі Қуан 1919 жылы қайтыс болды. 13 жастағы Ахметке оқуын тоқтатуына мәжбүр болады. Келесі жылы әкесінен қалған кішкене байлықтарды, байлық малын, ауырлығын Ахметтің басына келеді. Ахметтің ерте есеюі. Ахмет 1924 жылы дирижер комсомолының мүшесі болады. Сол жылы ауылда ашылған Шамшырақ оқу үйінің меңгерушісі болып, ауыл мәдениетіне қызу араласады. Сол жылдары киноға барған кезде дыбыссыз фильмді сүйемелдеп тұрған скрипашымен танысады. Қарт музыкант жас жігітті ілтипатпен қарсы алады. Содан кейін кәсіби білім алу үшін Ленинградқа оқуға түседі.
1932 жылы оқуды бітіріп, аспирантураға түседі. Бірақ біздің үкімет хат жазып, училище ашылып жатқанын айтады. Музыкант керек екенін айтып шақырады, дейді Ахмет Қуанлыжбанов атамыздың қызы Ажар Ахмет қызы. Ахмет Қуанлыжбанов атамыз 1933 жылы Алматы музыкалық драма училищесіне ұстаз болады. Сол күннен бастап ол өмірінің соңғы күндеріне дейін сол жерде жұмыс істеп, қазақ музыкалық мәдениеті жолында қызмет етті. Атамыз 1934 жылы бір топ домбырашыны жинап, қазақтың ұлттық оркестрін құрған. Осы оркестрдің жетекшісі және дирижері болды. Осы оркестрге Құрманғазының атын берген. 1936 және 1939 жылдары осы оркестрді Мәскеу қаласына апарып, сұрақты өнер көрсеткен. 1936 жылдары «Музыка әліппесі» деген кітабы шыққан. 1945 жылдан 1961 жылға дейін Алматы консерваториясында еңбек еткен. Бұл кісі ерекше адам, музыкант және композитор болды. Ахмет Жұбановтың ең үлкен жұмыстарының бірі Латиф Хамидимен бірге Абай операсын жазды. Ал Құрманғазы операсын аяқтамай қалды. Оның орнына оның қызы Ғазиза Жұбанова аяқтады. Ахмет Жұбанов «Аман келді» фильміне музыка жазды. Ахмет Жұбанов 1936 жылы халық композиторлары және 1942 жылы қазақ композиторларының өмірі мен творчествосы деген кітапты жазды. Ахмет Жұбанов 1968 жылы «Замана бұл-бұлы» деген кітабы үшін Қазақ сыры ғылым академиясының Шоқанұлы Әлиханов атындағы сыйлыққа ие болды.